Так, ассаламу алейкум, ағайым. Мен мынау Асандағы аукцион компаниясы. Бұл жерде қазір бір тамақ ішіп аукционнан шығып жатыр. Мына аукцион залы. Жаңа бір көрсетіп шығасың адамдарға, мен аукцион болып жатыр. Мен көрсетіп отырады. Бұны көрсетіп жатқан себебім мен аукцион. Аукцион жүріп жатыр. Мен бұны түсіріп жатқан себебім, чтобы мен осында жұмыс жасап жатқаным, осында істеп жатқанымды мен көрсетіп, айтып жатқаным. Енді далаға шығып, машиналардың бағаларын примерно білеміз, бізге баратын Копиат, сосын Соната, ЮЭП Соната дейді, сосын барып, тағы да Аванты, Шевролет, Малибу, и тағы басқа машиналар бар. Вот соларды 2017-тен жоғары қарайтын бағаларын примерно мен түсірем қазір. Кеттік. Енді бәрі основном бағаны сұрайды. Бәріне бірінші баға ғой қызық. Қандай пайда? Бірінші қазір мен бір көрсетіп алайын. Міне осындай машиналар. Қазір жайлап аралап жүріп бәрін көреміз, түсіреміз. Басқа маркалар да бар. Сондай. Енді қараңыздар. Мен айтатыным, мен осы жерде машинаны Қазақстанға дейін апарып, растаможка істеп, кілтті қолына тапсырғанға дейін мен істеп беремін бәрін. Айтатыным, осы жерден Кореядан апарған выгодный нәрселер. Біріншіден, сіз бір миллион, бұл максимум сап тұрым, Минимум саптырмын. Минимум миллион көресіздер үстінен пайда. Миллион көресіздер. И сосын корейский сборка и родной пробег. 33-ден отасыздар сіздер. Корейский сборка өте тамаша. Жақсы. Қазір бізде Украина, основном Украинаның жігіттері тасып жатыр. Олар қаяққа Арменияға апарады. Басқа тағы біздің СНГ-лерге, Қырғызстан, Қазақстандарға апарады. Енді олар қымбатпен апарады біздің. Олар алыс, енді реклама сөйтіп жасап жатыр. Бірақ основном Арменияға, Украинаға, Россияға апарып жатыр. Олардың бәрін көрдім, осы жерде жүрген балалардың бәрін. YouTube-тан көрсеңдер болады ол балаларды. Мен олармен, ол балалармен бірге тағы аукционда отыр олар. Солармен бірге сурет кетсем. Енді қараңдар, бізге выгодно 2017-тен былай қарай апарған выгодно. 2016-тан апарсаң бізде не төлейсің? Утилизационный сбор төлейсің. 500 МРП, жеңіл машинаға 500 МРП, Старекстерге 250 МРП. 2015-2016-ны кіргізбейді бізде. Мен оны оға дейін біліп келдім. Оны апару қажеті жоқ. Қымбат болып кетеді бізге. Бізге 2017-тен жоғары. Биыл. Сосын так, мына артында мына орыс кісі тұр. Сол жақтан келіп, жаңағы Украинадан, Россиядан келіп сеп жатыр олар. Сосын айтайын деген тағы да. 2017 адамдардың сұрап жатқандар 2017-тен жоғары кіреді бізге. Енді әр жерде әр сөз жүреді балалардың арасында. Балалардың арасында, өзінің туысқандарының арасында ешкім толық информацияны білмейді. Мен өйткені осы жұмысты істеп жатқансын, біртіндеп осы Кореядан бастап, ол Қазақстанға дейін бір ай уақыт кетті, соның информацияның бәрін жинадым, мен полный бәрін білдім. Менде қиын болып тұрған сертификат қиын болып тұр. Енді Hyundai компаниялары мен Kia-лар сертификат бермейміз деп сондай жалоба жасап жатыр екен, енді оны шешуге болады бізде. Адам табуға болады, сөйтіп сертификат алуға болады. Ол да қиын емес. Тағы айтатын, жаңағы адамдардың сұрап жатқандарында машинаны. Бірақ мен осы нәрселерді дұрыс түсіндіре алдым ба? Так. Тағы да қандай? Мен блокнотыма жазғанмын, блокнотым ар жақта қалып кетті. Көбісіне сол баға, бағаны айттым жаңағы. Бағаны қазір бәрін түсіремін көздерінше. Мынаны копиат. Бәрін ашып, оталдырып, бәрін көреміз қазір. 2017-тен былай қарай бізге кіреді. 2016-15 кіреді, бірақ қымбат болады. Не выгодно қалталарыңа. Жаңында айттым ғой, 2017-ні апарсаңыздар,
үстінен өлді дегенде миллион қалады. Өлді деген 800 мың теңге қалады. Оны мен тексердім. Менің услугам, өшердің услугалары, контейнер, келген, транспортировка, растаможка, госномер бәрін тапсырған кезде мен оны тағы да специально тақтаға жазып, бағасын бәрін көрсетемін. Соның бәрін есептеген кезде сіздерге 1,800,000 қалады. Обязательно қалады ол. Өйткені мен сіздерге осы нәрсені көрсетіп, дәлелдеп берсем, сіздер де қызығасыздар. Мен соған жұмыс жасатын. Соған жұмыс жасап жатырмын. Өйткені қарап, мен өзіме өз услугамды $500 аламын. Сіздерге апарып, осыны апарып жеткізіп берсем, сіздер осыны сатасыздар, болмаса өздеріңіздің рахатына мінесіздер. Өздеріңіздің рахаттарыңызға мінесіздер. Сосын, мен бұны дәлелдейін деп жатқан себебім, пайдасы бар екенін соны дәлелдейін деп жатырмын. Мен Құдай қаласа осы бірінші контейнерімді міне артайын деп жатырмын. Осыны тағы да апарып, Қазақстанға апарып, жаңағы кім машинаны заказ берген кісілерден интервью алып, көрсетіп, түсіндіріп, бәрін тағы сұраймын. Видео түсіремін тағы да одан ары қарай. Өйткені оны халық көбісі сенбей жатыр. Сенбегенде қорқады ғой енді, ол адам баласы болғансын, ол бәрі сондай. Вот, мен сол үшін осыдан YouTube-қа, бізде YouTube-қа, Facebook, Instagram соларға теге салып жатым, шоп көрсін, қаншама халқы жан жақтарыңа таратындар. Соң өтініш, лайк басып, комментар жазып, маған подписать етіңіздер. Сонда мен көп Кореядан қалай машина апаратын информацияларды сіздерге жеткізіп отырам. Менің бір ошибкаларым, мен қазақпын. Менің бір ошибкаларым, дұрыс түсірмей или дұрыс информация көрсетпей жатсам, соны комментарға жазсаңдар, мен сол жолы туралайтын болам. Сол жолдары туралайтын болам. Сосын тағы қандай нәрсе? Жаңағы ашын жүрген кезде ойға көп нәрсе келеді. Былай неған кезде уже ұмытып қалып атам. Бір әңгімелер бар. Мынақта кәрістермен жүреміз, сонда кәрістер айтады, я Қазақстанға барған кәрістер да. Солар айтады, де Қазақстанды мен білемін дейді, олар бәрі ашасын жаңағы наличка ұстап жүреді, олар қорқады дейді. Бияқта ондай наличка вообще ұстамайды, карточкамен жүреді бәрі нәрсе. Соған күліп отырды да, бізде машина алдырту, машина неғылу, алдырту, заказ беру деген ол бізде трагедия, история, сені сенбеу қорқады деп айтып күліп отырды да. Енді бұны ақшасы барлар адамдар өздері білет, бизнесмендер осындай предложениялармен барсаң, оларға қызық болады, интерес болады. Өйткені ол пайда көру үшін, ол сенмен сөйлеседі, ол істейді. Сол. Сосын осы видеоны ләж болса, Қазақстандағы өздерінің ағайын, туысқан, сосед, группа, WhatsApp-тағы ссылкаларды осы қай неден көресіз, жан жақтарыңызға таратуды сұранам. Өйткені орыстар, Владивостоктың, Украинаның орыстары келіп осы тірліктерді істеп жатыр. Енді осында шарит ететін деген сияқты мен ішіне қазақ шығып отырмын. Бізде қазақта осында аз. Осында услуга істеп, машина апарып беріп, клиенттерден ақша алып осылай жұмыс істеп жатқан санаулы ғана. Мен шын айтамын. Бізде бар YouTube-та түсіріп жүретін, только ол анау Олжас деген жігіттер жаңа колесада бағаларды Атыраудың, Қазақстанның, басқа жақтардың бағаларын түсіріп жүреді. Енді мен ондай әлі профессионал емеспін, мен бірақ сол жолға бара жатырмын. Бірақ 1-2 жылдың ішінде мен одан да мықты профессионал брокер боламын. Брокер ма? Иә, сондай. Сондай. Кеттік. Енді сіздер келістік қой, жаңағы обязательно лайкты басыңыздар. Подписать етіңіздер и комментар жазыңыздар. Сонда и сонымен жан жақтарыңызға, ағайындарыңызға таратыңыздар, өтініш. Оны істесеңіздер, мен ары қарай тағы жұмыс істеймін, тағы қызық информациялар алып кеп беремін сіздерге. Кеттік. Менің есімім YouTube каналға Абдикашев сайлау деп терсеңіздер шығады. Менің каналдарым бар YouTube-тан, басқа Facebook-тан, Instagram-нан бәрі шығады. Содан көрсеңіздер болады. Кеттік енді. Бисмилляхиррахманиррахим. Міне так, Kia K5. Так, бұл А категория, бағасы жазылмаған, старттың бағасы
2015-ті біз көру қажет жоқ. 2015 үлкені бізге кірмейді. Кірмейді. Енді біз только 2017-лерді ғана кірем. Мандай әдемі машиналар бар кішкентай женский. Бізде қыз балалар сұрап жатады. Мынау да 2017-лер осылар кіреді бізде. Мынаның жылын көре салайық. Бұның 2016 екен міне. 2016 жоқ бұда да. Километраж бұның нелер ценалары жазылмаған. Так. Мындай тусан дей ма сондай машина. Бұл да наоборот болып қалған қағазы. Так, бұл 2015, бұл да болмайды бізге. Мен тез-тез 2000, ну, Хундай Соната. Хундай Соната. Бұл да 2015. Мынау тұр. 2015. Бұлар болмайды. 2015 деген болмайды. Так. Біраз арлайтын болды ма. Мыналардың биркасы қағаздары жоқ. Хундай Соната бір жылын терезесінен көруге болады. Терезесін емес. Так, оның бәрі бар екен ішінде. Так. 2017 міне. 2017. Так, міне 2017. 2017. А категория А мен Б категория средний ешқандай жер ұрылмаған, ауысқан, тенаутылау, жоқ, ауыспаған. Кішкене трещинасы бар. Міне, я. Так. Екі мың он алтыншы жылы 5-ші айда шыққан 2017 документі. Бұлдайды кіру қиындау болады. 43 мың километр. Я, 43 мың километр. Ол нерде уже нелер бағаларын жазбапты бұларды. Мейлі. Так, өте. Соната. Жақсы, старт пен. Комплектация средний. Бір жәнде сараптыңыз жоқ. Үш жер краскілер неген. Өзінің радына краскілері. Балуан. Так, балуаны. Екі жүз отыз бес, қырық бес, он сегіз деген. Он сегіз дискі. Бензин газы кем көрмедік ма? Жаңа ата. Бұл бензин екен. Бензин сәз кішкене газдан көрі қымбат болады. Так, мынау по-моему Аванта. Қызыл цвет. Қыздарға әдемі. Қыздар, келіншектер, маған заказ беріңдер. Кеулерін миларын жеп. Бұның комплектациясы бар. Бұсы мұнда. Ай-ай-ай. Так, мультируль. Жанды. Малар. Жа, управление. Есіктігі, терезе, бакавайна. Жиде. Білмедім, қандай не екен. Так, мультируль. Кілтпен старты жоқ. Сосын мұнда 2017 екен. Аванте, Хундай Аванте міне. Бұның пробегі 27 мың пробег. 2017 жылғы. Так, бұл бензин екен. Бағасы жоқ. Енді бағасын примерін айтсам болады. Бұл детар аукционның бағасы. Аукционның бағасы. Машинан документ екен. Аукционның бағасы менің ойымша. Аванте 2017 бір 11 мың доллар. Дан арғай старт болады. 11 мың доллардан арғай старт болады. Так, я мен Аванты. Өте қыздарға жақсы. Артықы нелері бар, датчиктері. Стоп, линияны.
Бұл примерно 11-12 мың доллар болады. Мен примерно бағаларын жазбаған, бұл аукционға шыққан кезде сөйледі жазылып тұрады бағалар. Но қасында тағы да сондай аванта тұр. 2016 бұл, 2016 бізге кірмейді. Бұл газ екен, 127 мың пробег. Бұл да жақсы, А категория. Так, Volkswagen бұлар бізге кірмейді. Бұл корейский 2007 жылы. Так, мен Hyundai Sonata. Hyundai Sonata 2 утыр. Мен общий машиналар. Бәрін мен көр, бір күнде үлгер алмайым. Бізге керекті 2017-лерді ғана түсірім. Бұл 2015 екен. Так, мынау да 2015. Так, мынау ақ. 2016 бұл да түсіре алмай. Мынандай мынаның аты Гнип па? Сондай қазір мен бұны көрепші. Бұлар 2016 екен. 16 болса бұл кірмейді. Мен басқасын түсірем бұның. 2016-ның қажет жоқ пока түсіруге. Мұның саны Hyundai Sonata. Қара светі. Так, 16 жылғы бұл да. Ну да, дай мне. Так, вот да. О, так. Так, их мы убьем, так их мы убьем. Газ, как берем пробег, корнуатма. Я мне их мы убьем без гекимит будет. Просто еще не есть курс этот комплект акцентов. Машина задала. Так. Мен жана Genesis деген. Ну, Genesis деген. Hyundai-дан шыққан. Наян бұламан. Көрген шығарсыңдар. Бұның комплектациясы люкс, мұның ішінде қоңыр салон. Генеси. Бұлар енді қымбат жүреді. Ойбай. Артында мониторлары бар. Енді міне. Генесидің іші міне. Бұл Генесиді жаңа аукционда ойнатылған сияқты еді. Жылы несі документтер жыл болып жазылмаған екен. Бұны да примерно көреміз, бірақ енді өте кожасы сері, әлдем деревен, бәрі мақты екен жағдай. Осындай қазақтар осындай бір Genesis-ден, бір машинадан алып, мініп көкпар тартып жүрсе ғой. Бізде Дубайдағылар, арабтар, басқа елдің бәрі қызығар еді. Бай қазақтар, ұландай машинамен көкпар тартып жүр деп. Олар түйемен, джиппен, құмдың үстінде ойнап жүргенше. Мына 16 кірмей деген санаты. Жаңағы арабтар бізді көрсін, көкпар тартып жүр машинамен деп. Бір-бір қойды, бір-бір бұған салып тартып жүрек бізді. Так, мына Катри деген. Бұларда 16 Катри деген жаңағы. Бұяқта Катри дейді, бізде басқаша 16 болды аға. Так, мынау Аванты. Почему-то бағаларын, енді бағаларын сендер айт, маған бұндай айтпақша, қалай заяп керек, мынау 16 екен, 16 бізге келмейді. Маркасымен, жылымен, цветін, қандай объем, бензин, газ, соларды айтып берсеңдер, мен соған қарай бағаларымды шығарып көрсетіп берем. Бәрі нәрсені аукционнан алған таза. Мен айттым, услугаға жұмыс істегенсің, бұл жерде мен ондай пайда көрсеткен жоқпын. Мен өзім услугама, мен услугам қызық болып отқаны, мен копеть. Мен $500 аламын. Услугама $500. Вот сол услуга маған жетеді. 5 машина жіберсем, маған $2,500. Мен оны бәрін ашып айтамын. $2,500 маған жетеді бір айына. Біз 2 контейнер жіберсем, мен $5,000 табамын.
Вот слушай, мне клиенттерге де көп, мысалы бұны апарып, осы машиналарды апарып мен сатсам, мен де отырам жаңада миллион қойып қойып, ішіне 2 миллион қойып қойып, сол Қазақстанның бағасымен сатылса сатылады, сатылмаса өзім айдап жүремін деп. Мысалы олай да болады да. Мен басқаша жұмыс жасап жатырмын енді. Мынау орыстарды қарасаңдар, не үшін жаңағы мынау К5-тің жаңадан шыққаны өте тамаша екен. 2000 бұлар енді мынау 2018 міне кожный салон, подогрев бәрі бар. Міне кожный салон бәрі мықты әдемі. Корейская сборка. В общем, маған сол маркаларды айтсаңдар, мынандай К5 2017 жылғы қара цвет, мокрый асфальт, бензин, газ деп айтсаңдар, мен соған қарап бағаларын сендерге берем. Бағасы неге дейін жаңағы неге дейін растаможка үйге дейін қанша болатынын бәрін есептеп беремін мен. Керек десеңдер. Мен мотор. Так. Екі мың он бес. Енді анау менің попросить еткен бір нелерім бар еді, клиенттерім. Шевролес нені Бельперш деген еді, Шевролес Малибу. Шевролес Малибу дегенде жақсы машина екен. Соната. Бізде основном қазір ходовой осы Хундай Соната мен мынау Хундай Соната мен Хундай Соната мен Хундай Соната мен К5, Kia К5. Ол да Россияға өте көп кетіп жатыр. Украинаға, Белоруссияға украинец балалар апарып жатыр сол жаққа. Мен неғып олар апарғанда біз неғып қазақтар апармаймыз? Неғып осындай мен істеп жатқан кезде маған сенбейсіңдер? Дұрыс, бәр нәрсе қиын, ақша беру. Мен ондай нәрсе сенбесем таза, мен ол ұзақ жүре алмаймын. Бір апарғаннан бәрі жабылады менікі. Клиенттің пайдасын да ойлап бермесем, ол да ақша табатындай қылып, сол адам маған уже екінші рет қайтадан келетін болады. Басқа біреуді етіп келеді, мынаған әкеп берші, мынаған әкеп берші. Е болмаса жаңағы көшеге айдап шықса, айдап барса, қай жақтан алдың мынан? Мына акценттер бізге кірмейді. 2015-те бұлар. Жаңағы машина жіберген клиенттім, бір неге ауызашарға или тойға осы санаталардың, осы карнивалдардың осы машиналарды мініп барса, қай жақтан алдың мынаны деп. Ой, мынандай сайлау деген жігіттен осы Кореядан машина әкеліп жатыр екен. Мен содан алдым. Сол әкеп берді, тамаша. Мен бағасы осыншама, мен осындай маған пайда, мен сборкасы, мен кожный салон, мен мынандай машина мен айдап жүрмін деп мақтанады. Содан кейін анау жаңағы сұрап жатқан бала, қалай ол маған келмейді? Маған келеді сөйтіп. Келіп, мен тауып, телефон тауып, мен сөйлесіп, ақша жіберіп, осындай машиналарды олар да мінеді. Мен соната. Газ бен жүреді екен. Так. Енді тағы да менің жаңа айтатын ғой, Касем. Касем қара. Касем. Касемдер өте қымбат, 2016 бізге кірмейді бұл. Жаңа акцентті түсірдім. Міне Kia Carnival дейді. Kia Carnival-дың Kia Carnival мен капоттан ашып болын. Қарасы тұр, біреу ақтырына ақты түрек. Так. Kia Carnival. Өте семейный машина. Міне. Kia Carnival. Менің ошибкаларым болса, алдын ала айтыңыздар. Бұл дейді.
мен көп білмегенсің ба? Есік бұның кнопкамен ашылады екен. Так, бұның комплектациясы полностью почти бар. Старт завод. Бұның есігін қалай ашатын еді? Жанында есікті. Өзі басы ашылатын еді, по-моему. Бір жерінде кнопкасы бар. Даже осыны да білмеймін әні. Қай жерінде еді бұл? Есігі ашылатын, но бұл емес. Боковой жанында. Ар жағында екен автоматически. Жаңағы өз ашып өз жабылатын есік па? Оны не дейді? Менде онша айтатын ғой, машинаны жақсы білмеймін. Мынау 2017 болса, бұлар так 15,000. Жоқ, 15,000 даже қымбат, 15,000 қымбат. Примерно бағалары. Амын, есік тұрбай. Өз ашылып атыр. Бісіңді кожан салон, сыры. Міні. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6 орын. 6 орындық, орталарына отырмайды болмай. Артына багаж. Міні. Міна да Kia Carnival. Большой монитор. Кондиционер. Бәрі на жақсы. Алдында на видео камерасын несі бар. Подогрев артында. Артында да пассажирді бар екен. Осы екі өндік ана. Осында мінна жет бар. На жерде. Нау, по-моему, есік жауатын. А, жа, бұл кондиционер регулек жасайды екен. А, бұл есікті. Қалай жауат екен. А, мұна тұр мұн. Мұна жауады. Нау. Қаз көреміз. Шығып, қаз көреміз. Автоматын жауады. Өз автоматын жауады екен. Болды. Короче, осында Kia Carnival-дан көрсеңіз болды. Бұның бағасы 20,000-нан, 17-лер 20,000-нан жоғары болмын. Енді ұрылған, бұрылғандар намасаң, ондай мен ұрылғанды мен неғыламайым. Өткен қиын ол, оның ішіндегі ол ақша адам 20,000 доллар или 15,000 доллар төліп, сонда 15,000 доллар төліп, сонда машина апар бір айдан бұзылып қаса, маған айтады, сен не қарадың? Не қарадың? Мынандай болды ғой деп маған етін айтса, мен нем төмен қарай кетеді, қиын болады. Лучше осындай жақсы машиналар жіберген дұрыс деп ойлаймын. Сол үшін жылайтын ұрылған дамай қойыңыздар. Мына жерде бір қарасам, мына Toyota 50 ма, 55 па? Бұл да бар екен. Бірақ бұл Toyota-ны да көрейік. Біздегілер Toyota-ны қатты жақсы көреді. 2012 пробегі 100 мың километр бензин. Бұл Toyota қызық емес. Өйткені бәрі Toyota дей береді. Toyota-дан көрі мыналардың машиналары жақсы. Кәрістердің. Өйткені Toyota-дан қабатқан жоқ. Мынау машина жаңадан шыққан Sanyong дейді. Samsung дейді ол бізде. Бұл Sanyong дейді. Бұл өте әдем дизайн. Бұдан да қорқу қажет жоқ. Осындай маркаларды тасаңыздар болады. Әдем 2016 жылға бұлар. Бұлар да бұдар 13,000 доллар тұрады. Примерно. Қазір. Кожан салон. Маңғыра. Она монитор қараш. На мониторды қара. Старт заводы бар. Полный комплектация мені. Мен болғанда осын алар ем. То есть, етені өзіме осын алып кетем. Бұны емес басқасын. SM6 дейді. Sanyong дейді. Бар дейді. Я 2016. Оның SM5-і де бар. Так, енді мани болу керек бізге. Бағана K5, но маған қаттында да K7. Бірақ 2016 жылға екен. Но да K7.
2015. Не, бұл старт бағаларын қоймаған білем. Негізе старт баға болу керек. Свет на асты сәл ұрылған. Екі мың он төрт көру қажет жоқ. Мұн тағы капец. 2016. Мұн жанағы өсем. Есем 6 деген. 2016 бұл да болмайды бізге. На акцент байқыстарыңдар. Бізде акцентке бәрі қызығады. Бұл бармайды. Мұның санаты 2015 болды. Шевролет Малибуды көргеред. Мұның санаты. Бұл 2015 болды. Мен Авантрайлар, новылары, бұлар 2016 екен болды. Нөрік, Булканан дейді бізде прикол тастап. Булканан бар сияқты машина қыздарға болады бұл. 2014 екен, осылан жаңалар бар, әдемі қызық машина. Кия, бізде жүр ғой, редко бірақ. Реал, ма реал, Кия реал деген. Оның үшін түсірдейін. Нантас ид бұна, нантас ғой болу деген. Да, шашақ көпті. Капец, ох ты, надо ұрылған жері бар екен. Ұрылған жері крыласы ұрылған, крыласын алып салып жүрсеңдер болады, но арзан болса 2017 болса алуға болады мынандай машинаны. Так, 2015 екен міне. 2015. Так, міне санаты 2017. 2017. Өте жақсы. Менің жа заказдарым бар, осыларға алу керек. 60 мың километр. Баға шазылмаған, старт бағасы 2017. Жаңдайы LF, саната LF 2 куб газ. Жоқ, бензин екен. 2 куб бензин. Өте тамаша. Так, үші кожный салон. Кожен салон, большой экран, мультироль, кондиционер, бәрі. Старт, о, бұда старт бар екен. Старт бар екен. Деревянный салон. Деревянный екен. Еще. Кожный салон. Подогрев, артында да бар екен, подогрев бұның. Бұның бағасы қымбаттау болады. Үйткені комплект тартасы бұның жақсылау. Жоқ, бұл бензин екен. Бензин. Бұл бензиндер қымбаттау болады. Жата 14 мыңның үстінде есептеуге болады. Капец 16. Основным капеттер, капетный санат. Так, 15. Так, ну ганча. 15 екен. Бүргінде бәрін үлгер алмайды екен көр. Міні гренді саната менің арманым. Наңыра, наморданыңыра.
жақсы көрініп отыр екен. Грен соната дейді. Бұл 2018 үш куб бензин екен, 23 мың километр. Грен соната, мокрый асфальт. Тура мен светім, мен айтқан свет. Үш куб. Енді өте бұл тамаша машина. Маған Лексустан көрі осы жақсы. Қоңыр мә, қоңыр салам. Үшін есіне ай, ай, приятна. Бұл мақшасы да приятна. Так, мәне. Бұл төрт адамдық, мәне көтеріп бұл бізді қазақтар отыра береді. Так, мәне. Дөу монитор полный комплектация. Осындай, мен Лексус тамайтын, осын алатын. Мен Тойота машинасын алмайды, осылайдың машинасын айт. Енді күшті оғанды күшті. Шынур ба, атындағымын танирап көріп жақ бізге. Қоңыр салон. Енді өте багаты көрінеді. Қады оталдырып көреміз. Мен есті ашқан ем. Но рульмен сидение арқылы өте автоматически тартылып отыр. Мен. О, сидение өзі әкеп берді маған. Еп, сымылда бас. Кен, оталдырып көрек. Ойбай. Карточканы сал дейді. А, кондиционер рахат. Да, хорошо. Опа, на. На раз салон да, кандай кожный хомур. Аста хомур, что куптил. Ин там еще. Бун ехали, ехали бар. Так, мы 23 мың километр. 18 жыл шыққан. Бензин екен. Өте жақсы машина. Так. 23 мың пробега. Кондиционер уже не алды. Плавающее сиденье. Комплектация. Но. Нурус. Жанағы, по-моему, не расстоянан көретін, расстоянан плавающий сиденье. Адам екінші, не ақтағы да бар. Ну, жерде деймін. Салон идеальный, мықты. Амашын түсінге мен алаткен. Сондай. Сондай, короче. Он сиденье выйдет, откачал животер. Ёпси, ну да. Так. Там прокатить. А, БМВ Денгер Оснек. Ну, а БМВ Денгер, да? Ну, а новую найду. Инда. Так. Не, ханда, я с машиной цирин. В общем, машина заказ беріндер, машина алындар, сеніңдер. Ол үшін терліп, тепшіп, жұмыс істеп жүрік. Өте қызық нәрселер. Көп бизнес жасауға болады бірге. Бірге бизнес жасауға болады. Сеніңдер, көріңдер, сенсеңдер ғана, рисковать етсеңдер ғана. Жақсы машина мініп, жақсы ақша табасыңдар. Мен де сондай сендер сияқты боламын. Жаңағы, Хундай ненің. Бұл дәу үш куб, үште үш. Қандай еді атамын қалым, Генефит па? Генефит. Енді бұл есігі балам краскіленген сияқтын осы. Айттым ғой, краскіленген артық есігі. Үште сегіз екен. Үште сегіз, бұл атамын қалым. Қандай еді? Сенеси. Генеси деген, генеси. Генеси. Хундай генеси 9
900 308 епс мында осындай біздің көкелерімізге бұйыра берсін, көкелеріміз заказ берсін. Ой бай генетик на ішін қара мә, нереде отырып рүгілек жаса жібересің, отырып алып водитель қойып қоясың да кондиционерді қосшы, не деді сиденьенің рүгілекі. Алдында асын рүгілек жасап отыр екен ғой, мен алды қарай жылжыш еді деп отырдым. Так, алды қарай жылжыш, кондиционердің рүгілекісі. Мына музыканы жай қойып, иә, соны управление, подогрев, кондиционер. В общем, міне алдын көрек, алды самолет екен ғой. Мынандай самолетқа отырып алып ұшқан қандай жақсы. Екі жақта да несі, ана плавающий сиденьелер несі бар. Бұның бағасы минимум 40 000-нан үстінде, 45 000 доллар. Мен вообще примерно айтып жатырмын. Сосын тағы мынандай электрический машиналар бар айтпақшы. Енді бізге де барады, бәрі үйренеді уже. Кореяда да бұндай шығады, мынаның радиатор жоқ, көрдіңдер ма, алды жабық, решетка болмайды бұларда. Бұл электрический машина. Дауысы вообще шықпайды, әшейін деп жүреміз болды. Баллон жер басып жүргенде 2017 бізге кіреді екен. Бізде электрический қандай болады, растаможкасын оны білу керек. 76 000 километр. Ішінде комплектациясын көрейік, қыздарға болады. Ашасы бар, ағаларым бар, көкелерім бар, келіншектеріне алып береді ғой стартты. Қазір оталдырып көрем. Алып береді, келіншегіне осы электрический машина алып беріңіз. Ну болды, оталды дейді. Мен мынаны түсінбей тұрмын, дауыста шыққан жоқ, қара. Кондиционер ұрып тұр. Бұны даже бұндайды айдап көрмеген өте қиын екен мынау. Мынау скорстары қаяқта екенін білмейсің. Мынау алдында мына, даже мен білмеген соң айтып жатырмын ғой, мынаны былай қояды. Қошбақ тағы да бірнәрсені соғып алып жүрмін. 76 000 километр. Дауыс шықпайды, ода оталып тұр бірақ. Мына кожный салон мықты. Ағаларым келіндеріне алып берсе, келіншектеріне, соны әпкелеріміз айтып осындай электрический машина алып алса ба, айдап жүр. Нерде, по-моему, мына екі жан. Екі жанында мынандай артқа алдыға елу мынау ма скорстар салатын, скорстқа салатын мен білмей жатырмын. Мына парковка д, а мынау тұр, міне, а міне д. Так, алдыға жүрді, міне. О, күшті екен. Енді р кнопкан басасың, міне артқа. О, қара, электрический машина қандай рахат. Так, энтер. Енді ба, бізге парковка керек екен. Опа, бізге парковка. Ай, парковка, міне парковка. Енді еспен ой. Енді бұнда айдап көрмейді, бір түрлі екен. Олар жылжытады, мынаны жылжытпайды, мынаны басып отырады екен кнопка. В общем, міне үйренуге болады екен ғой. Так, өшіреміз. Ағалар, осындай келіншектеріңізге әперіңіздер осындай машинаны. Бензинге ақша кетпейді, үйіне зарядка сап бересіз, сап бересіз. Оны дайындастырып береміз, үйге қойып зарядта отыра береді. Зор машина. Йонху. Хундай Йонху. Электронный дейді мені. Осындай жешелерімізге. Так, енді енді біраз машина түсірдім ғой, енді өшедегі маркалар міне. Жаңағы Генеси, мынау Генеси деген көкелеріміз өздері осындай мінсе Генесиді. Ал жеңгелеріміз анау жаңағы электрический машина мінсе кәнекей. Енді мына жақта машинаның бәрін мен үлгере алмаймын, бәрін түсіріп. Осыған дейін мынау Соната Гренда, жаңа менің арманым деген Соната Гренда өте мықты машина. Баллон 18. Так, бұл 2017
табегі 72 бензин екен. Мен газ керек. Абиумы. Абиумы. Так, абиумы. Абиум қақтайды абиум. Бензин. Абиум. Абиумы көрінбеттер. Абиумын астында үш куб екен. Бұл да үш куб. Үш куб. В общем, осындай Генесей. Сонда тағы қарындастарыма, қырдастарыма, нандай кішкентай машиналар ба жаңадан шыққан. Киядан, Шевролеттен. Но карнивал жаңа. Нандай Кия. Бұның аты, бұның 17-те бар, осындай алсаңдар болды. Маринг ба? Морнинг, морнинг деген. Кия морнинг. Осындай да. Кентай. Ақшасы болмаса, бұлар енді 4-5 мың доллардан басталады. 4-5 мың доллар, монитормен бәрі бар, бұл 16-сы, но. Бұдан жаңа 17 мен түріп көрсетем ға тапсам, бірақ нерді 16-лар ғана тұр. Kia Morning деген осы. Осындай жіншелеріме болады. Өте жақсы. Мына капиатпен санатан көресілік. Жылдарын 15. Мына 15 екен, болмайды 15-тер. Екен 15-тер көруге смысл жоқ та. Бізге кірмейді ол, кірген менде қымбат болады. Мына Avante. 16. Малибул шықпай жатыр, а? Астанда кия бар. Так. Сонын, осында жаңа кішкентай машина мін Малибул шықты айтпашы. Бұлар, бұл бірінші варианты, бұл онша емес, бұл дутый лау, да? Бұның несін көре салайық жылын, бұл алдында шыққан, по-моему. Мін, бұл дутый. Бұдан жүгішке жалпағы бар. Малибул, ол тамаша. Айттың ғой 2016 ол. 2016-ты да көре салайық мақыл. Жаңасы болса қазір жаңасын көреміз. Кожанысы болған. Мен монитор. Почти жақсы состоянда. Комплектация бәрі бар. Нанғыры. Айрақатмай, осындай машинаны ямын жүмесіндер. Болмасы бар, бұл орыстардан алады. Не дейін әкеледі. Мен ембек құржым ғой. Менің аңдар. Енді ол өздеріңіздің қолында ғой. Аластар ма, амайстар ма. Қалжын болсын деп, әңге болсын деп айтып жүргенім. Так. Мен әні тез сүріп атқан жоқ ма? Мен ошибкаларын айтып қойында тез сүріп асын, тез жүріп асын деп. Өйткен күн ұстық молекул, ескі молекулдар екен. Міні. Бұл ескі. Оны өрде де ескісі тұр. Малибулдар где-то 10-12 мың үстінде ғой жаңалары. Құрылмаған таза айдап жүретін. Мына жақта астындағы тағы базар, бұл жақта енді қырғын тағы тұр ғой. Оның бәрі көруіне қажет жоқ. Жаңағы жаңағында Kia жаңағы қарындастарымызға 2017 міні. 2017 осылар жақсы. 2017 18 мың пробег, бензин, өте тамаша, абиомы, морнинг, Kia Morning, Kia Morning, алғанша, ой, айнада, тарғы, ой, міні, қара, ішінде комплектациясы, монитормен, бәрі бар, әріп тұру ғой. Қарындастарым айдап жүрсе, люк, жақсы, кожен салон, неге жаманды, осында айт, оларың деті бір, қанша, бұлар бір, 6 мың долларға алып болады, 6 мың долларға аласың, контейнермен жібересің, мен отолдырамыз қазір.
Ох ты, ну, не это. Машина көп тұрып қалған соң отылмай тұр. Вот аккумулятор, аккумулятор дейді. Мейлі, енді оталдыр бір көрсетейін деген. Монитор, Bluetooth бәрі бар. Мен мультируль, телефонмен сөйлесетін. Бәрі мен жақсы. Әдем, люгі бар. Балашағын отырғызып, жұмысына барып келіп, садикке барып тастап, сөйтіп жүре береді. Өте тамаша зуылдап. Бұның объемы. Так, объемы бір. Бір екен. Бір түк жемейді бензин. Әдемі бар. Осын заказ беріңіздер. Қарындастар, әкпелер де бар ғой. Әкпелер де айтады. Акцент уже болды. Бұның модасы кетті. Олар жоқ уже кірмейді. В общем, енді мен ары қарай түсірмей қояйын енді. Арғай түсірмей қойын, жаңа Malibu таппадым, Avant'ын таппадым. В общем, сіздерге машина керек болса, мына Chevrolet-нан жақсы бар. Бұны енді жақсын кейінірек не ала. Так, мына Avant. Мына Avant. Avant болды 2016 па ма? 16 екен. Болмайды. Он там. Генесиго. Гренда. К7. Карнивал. Аванте. Джана, как щента, ну, Нилердевар. Морнинг. Морнинг. Тада, баса марка. Енді, в общем, мынандай ғой. Сіздерге машина керек болса, маған маркасын, светін 2017-ден жоғары ғой, 2017. Сондай заявка берсеңіздер, мен сіздерге полный Қазақстанға қанша баратын есептеп берем. Солай, ух ты. Жаңдай, жаңағы машиналардың маркасын, жылын уже білдік, 2017-ден жоғары келетін. Маркасын, қандай объем, 2 кубтан асып кетсе қымбат болады. Қандай объем, сосын, қандай свет. Маркаларын соларды айтыңдар, мен полын есептеп берем, Қазақстанға айтып қанша болатын. Так, енді менің осындай видео түсіргенім, сіздерде бір жерде тағы да бір ошибкаларым болса, комментарға жазыңыздар, болмаса айтыңыздар, телефондар бар, корейский, қазақстанский номерім. Мен айттым ғой, жаңағы Украинаның балаларын көріп, мен де осындай тірлік істейін деп, мен тірлік істеп жатырмын. Енді ақшасы шамасы келетін, 4 миллионнан жоғары алу керек. 4 миллион теңгеден, мен примерін айтайын, оны да көрсетемін, жазып есептеп, полный бәрін, Қазақстанға енді қанша болатын. 4 миллионнан төмен болатын болса, онда машина ала алмайсыз. Жаңағыдай мықты К5, Соната деген сияқтарды ала алмайсыз да. Ал кішкентай жаңағы келіншектерге, әпкелерімізге, қарындастарымызға жаңағыдай машиналарды 4 миллионға, 3,5 миллионға алуға болады. 3 миллионға да, теңгеге. Баратын уақыт Қазақстан өшеден жіберген соң 20 күнде барады. 3 күн, 4 күнде, бір апта кетсе таможенде бітіреміз, номер алып береміз, болды, сонымен жұмыс бітеді біздікі. Обязательно лайкты басыңыздар, подписать етіңіздер, комментарға жазыңыздар. И өтініш осы видеоны ссылкасын басқа ағайындарға, группаларыңызға жіберуді өтінем. Соларды істеңіздер. Жақсы, мен атын Сайлау Абдикашев. Абдикашев Сайлау. Келесі кездескенше тағы информациялар білу үшін бізге жазылыңыздар. Жақсы.